Алматы облысында қылмыстық топ мүшелері ұсталды. Олар ақша бопсалаумен айналысқан. Осы мақсатта 2005 жылы туған қызды пайдаланып, адамдарды пәтерге алдап шақырып отыруды тапсырған. Ал қаскөйлер онда жәбірленушілерді қорқытып, ақша талап еткен. Қазір күдіктілер ұсталды, сот санкциясымен қамауға алынды. Шымкентте де 20 жастағы 6 жігіттің құйтырқы амалы әшкере болды. Олар студенттерді қорқытып, онлайн несие рәсімдетуге мәжбүрлеген. Абай облысында студенттерді қорқыту арқылы ақша бопсалаумен айналысқан семейлік жас тұрғындарынан тұратын топтың қылмыстық әрекеті анықталды. Жәбірленушінің бірі жергілікті университеттің екінші курс студенті. Өткен жылдың тамыз айынан бастап қаскөйлерге 700 мыңнан астам теңге берген. Күдікті қамауға алынды. Атырауда жастар тобының мүшесіне қатысты жедел ақпаратты тексеру нәтижелері бойынша екі шолақ мылтық және әртүрлі калибрлі 60 патрон тәркіленді.